Қымбатты көрермен, қараңыздарш, менің аяғымдағы мына аяқ киім, сөмке, көйлек, ұлттық құндылығымен ерекшеленеді. Мына аяқ киім ертедегі ата-бабаларымыздың әдіс-тәсілмен тоқылған. Басы таза, табиғи, былғарыдан және қойдың жүнінен жасалған. Сенесіздер ме? Аяқта жеңіл, әрі сәнді. Сондай әдемі. Ал хабарымыздың бүгінгі санда тоқымалы ою өрнек өнерінің ерекшелігін көрсетеміз. Ұзынағаш ауылындағы дәл осы шеберханаға жергілікті тұрғындар кезекке тұрады. Неге дейсіздер ме? Себебі дәл осы шеберханада танымал қолөнерші Нұргүл Дәлелханқызы отандық өнімді дайындайды. Яғни міне, суықта тоңдырмайтын, ыстықта терлетпейтін, таза қойдың жүн жібінен жасалатын осындай басқұрмен басылған аяқ киімдерді тігеді. Ал Нұргүл ханым, сәлеметсіз бе? Біздің бір мақтанышпен айталатынымыз осы ерекше әдемі әрі сәнді аяқ киімдерді дайындайсыз. Экраналық арқылы көріп отырған қыз-келіншектер болуы мүмкін. Жаңадан үйренсем деп, солған неден бастауымыз керек? Рет-ретмен, кезең-кезеңмен түсіндіріп өтсеңіз. Әр қандай табанға да жасай беруге болады. Мынау дегеніміз кендір жіп. Кендір жіп дегенді көп адамдар түсіне білмейді, бірақ бұл да табиғи өнімнің ең жоғарғысы. Былғарымен дәрежесі тең деп айтуға болады. Бұны кигенде терлемейді бұда. Аяққа анандай массаж деп демалтып тұрады аяқта. Біз осыған жасауды бастаймыз енді. Мынау сіз енді арнайы біз келеді деп дайындап қойған түріңіз. Дайындап қойғанымыз. Бұны дайындағанға да енді біраз уақытта да оған жолдасым көмектеседі. Астын кесеміз, үстін дайындаймыз, сонымен мына тігісті тігеміз, сонда кілейлейміз, сонымен көп деген заттар жасаймыз. Біз мынаның шетін тоқып аламыз, төрт қатар. Неге десеңіз, бірде мына ой өрнекті бастайтын болсақ, бұл жалтиып қалады да, аяқ кию ыңғайсыз болады. Сондықтан біз мына шетіндегісін көтереміз. Алдымен мына жерден бастаймыз. Міне түйіншек жасадық, мына жерге ілдік, мына дайын тұрған мына жіптерге ілдік, енді бері шығарамыз. Бір өрім дейді, бір өрім тоқимыз. Енді келесі, және осы жіпке кіреміз, бері шығарамыз. Бір, екі жіп, екіден бір дейміз. Екіден бір дейміз, екі жіпті бір жіппен қосамыз деген сөз. Бұл екіден бір тоқу өнері болады. Осын жалғастырамыз. Бұрын әжелеріміз бұл ілгекпізбен, кәржіліктен ілгекпіз жасап, қаншама кеудеше тоқып, шұлып тоқып, сөйтіп киген ғой, қойдың жүнімен. Жаңа заман болғаннан кейінде әр түрлі құрылғылар, заттар, жабдықтар бар. Ал бұрындары қалай істеген? Және сіз осы бұрынғы біздермен тоқып бедіңіз? Бұрынғы біздермен, иә. Баста сол мен мәкемде қатты шебер болған. Шебер адам екен, ерте қайтыс болып кетті, бірақ дәл оқыған деген. Бірақ ол кісінің сол несі мен жасаған сүйектерін кішкентай кезімде тоқығанмын, шешеме жасап берген. Кейін кішкене кезімде тоқыған. Қазір енді осындай дайын өнімді қолданатын болдық. Бұл сабырлықты қажет етеді. Бірақ өзіңіздің қолыңыздан бір әдемі аяқ киім жасалып шықса, киіп алсаңыз, өзіңізді де бақытты сезінесіз. Енді өзімнің қолымнан бір зат келіп жатыр екен деп қуанып, елге айта аласыз. Бар уақытыңды сарып етіп, көз майыңды тауысып, жасаған дүниеңе ел қызығып, еңбегіңді бағалап жатса, шебер үшін бұдан асқан бақыт жоқ шығар. Бүгін бізге таңсық болып, таңға жайып дүниедей көрінген мына аяқ киімдер бағзыда мұқым елдің аяғында болған. Бұл сөзімізді ғалымдар да растайды. Қазақ жеріне келетін болсақ, Қазақстанда ең алғашқы осы жүннен тоқылған бұйымдар ерте темір дәуіріне жатады. Алтай өңірінде, шығыс Қазақстанда Сақ дәуіріндегі жүннен тоқылған заттар археологиялық қазба негізінде табылған болатын. Сол жаңағы тікелей тоқымашылық өнер Қазақ
жерінде ежелден пайда болғанын дәлелі деп санауға болады. Әртүрлі археологиялық, тарихи этнографиялық деректерге сүйенсек, мына тоқымашылық өнері орта ғасырларда өте жақсы дамыған. 6-12 ғасырлар аралығындағы жаңағы көптеген осы тоқымашылық өнеріне байланысты бұйымдар табылған болатын. Жалпы, адамзат тарихындағы ең ежелгі тоқыма неолит дәуірінде пайда болған. Тіпті сол кездің адамдары өсімдіктер сабағынан киім тоқып кигенін тарихтан бәріңіз білерсіздер. Арғаталарымызда ықылым замандарда жасталдан, шиден, кейін келе кендір жіптен киім киіп, тоқыма тоқуды жақсы меңгерді. Аттың жалында түйенің қолында жүріп те қойдың жүнін үйіріп ұршық ұстады. Міне, бүгінгі өнер түрі соның сарқыты. Бұл жерде де мысалы әр түрлі жүнді пайдалана бермеген емес. Мысалы, мына жыл мезгіліне байланысты қойдың жүнін сапасы өзгеріп отыратын. Осыған байланысты қазақтар екі түрге бөлетін қойдың жүнін. Ол жаңағы жабағы жүн, бұл жабағы жүнді мысалы көктем қырқу негізінде алатын жүн болатын. Жабағы жүн өте жақсы биязы болатын, сондықтан көптеген дүниелер, бұйымдарды осы жабағы жүннен дайындайтын. Жіпті сол қойдың жүнін еріп, жіптерін дайындап, одан кейін ол жіптерді бояйтын қазақ елі. Жаңағы жіпті бояу үшін әр түрлі өсімдіктердің тамырын, жапырағын пайдаланатын. Енді бұлай екінші қатарын тоқаймыз. Екінші қатарын тоққанда көп адамдар бұлай тоқиды. Енді менің тоқу әдісім басқаша. Бұны түйіншек жасаймыз. Түйіншек жасасаңыз, көп адамдар бұлай тоққанда аңғайсыздау болып қиыншылық көреді. Енді мен мынандай жасаймын. Қазақша тоқу өнер деп айтуға болады. Алашада арқау тартады ғой, алашада. Соны бұл арқау деп айтуға болады. Арқау тартылса, мына аяқ киімнің әлбетте созылып кетпейтіні осыған байланысты. Аяқ киімнің мықтылығы, құпиясы осы арқауда. Тоқыма тоқиды адамдар, бәрі созылып кетеді. Бірақ мына аяқ киім тоққанда созылмайды. Неге? Бұл арқаудың тартылуынан. Арқау тартылған аяқ киім ешқашан созылмайды, өз қалпын сақтап тұрады. Өлшеп алдық. Өте тар болмау керек, өйткені мына аяқ киімді кигенде кейбіреудің аяқ киімі аяқтары толық болуы мүмкін. Кейбіреуі толық болатын болса, бұған тартылып қалуға болмайды. Кішкене кеңдеу болу керек. Еліміздің түкпір-түкпіріне кетіп жатыр тапсырыспен. Алғашында алғандар нөмірімізді жазып алады, сол мезбандайды. Біздің жүзін ағашқа келген ана Германиядан келгендерге, Франциядан келген бір туысқандары бар екен. Соларға да мен осы аяқ киімдерімді арнайы заказбен, табиғи өніммен жасап беріңіз деп тапсырыс беріп жатыр. Соны тапсырыс беріп, олар да сондай жерлерге кетіп жатыр қазірде. Біздің осы жерде қол өнеріміз бар деп бізге алып келеді, біздің көрсетеді. Онда өздері тапсырыс береді осындай өрнекпен, немесе осылай жіппен деп. Соны жасап береміз. Келген адамдар рахмет айтады, шеберді шебер қылатын халық қой. Жоқ нәрседен бар ғып, халыққа дәлел деп көрсетіп беретін сол шебер деген сол деп ойлаймын. Негізі мынаны әйелдер үйреніп алатын болса, отандық өнім көбейеді. Мүмкін олар менен де керемет аяқ киім жасайтын адамдар шығатын шығар. Сыртқа қаржы тастамай, өзіміздің қаржымызды өзіміз қалдырамыз да сонда. Екіншісін бітірдік, енді бағанағы түйіншегімізді қайта түйеміз, иә? Иә, түйеміз. Түйгенде мынан басып отырмасақ түйіншек жоғары кетіп қалады. Көрсетсек, иә? Міне, көрдіңіз бе? Қатты, құтты тығыз сондай болып шығады. Бағанағы арқауымызды қайтадан өлшеп аламыз мына жерде. Мына шетінен бүйтіп тоқып тартамыз бұлай. Кеңдеу болу керек.
Нәскі емен күйуі мүмкін, олаға яқтар күйуі мүмкін, сол өзде. Өз алдымен өз-өзінен біреуі тоқып аламыз, соның екінші көзге береміз. Міне жерде әр бір өрім бар. Бір өрім, екі өрім, үш өрім, төрт өрім, бес өрім деп бастап кете береді. Сол бірінші. Әр бір өрімге қайтадан тоқып шығамыз, өріп шығамыз. Ой өрінік салғанызды тек бұрын бұлғарымен салған. Бұлғарымен салған. Мен енді жіппен салып дәлелдеп жатырмын деп өрді. Бұлға тарихта өзі аяқ кемігі ойымен салған болды. Әлі бұлғарымен. Таза бұлғарылармен салған. Ойуды бастырып тігіп жатады? Бастырып тігіп жатады. Мынаның үстіне енді таза бұлғарымен бастырып тігуге де болады. Оны да жасауға болады. Енді мынау өзгешелеу. Ерекшелеу. Біз бір жіппен тоқыған едік, енді маңызды кезеңдеріне келіп жеттік. Міне, мынау алғашқы жібіміз тоқыған, және де мынау екінші жіп, яғни қазір ою. Өрнек саламыз, иә? Мына жіп енді ою өрнекті тоқитын жіп, мынау өзінің негізгі жібі. Бірінші, екінші, үшінші, жеті, бірінші, екінші, үшінші өрнекке кіреміз, өрімге. Қалқымыздың тоқма өнері әр алуандылығымен ерекшеленеді. Уақыт алға жылжыған сайын бұл өнерде жаңаша сипат алып заманымен бірге жасап келеді. Түрлі түсті зооморф өрнектер, геометриялық өсімдік тектес өрнектер кез келген аяқ киімге сән береді. Бұл нақыштар отбасындағы молшылықтың, тоқшылықтың нышаны іспеттес. Әттең, әлі де болса қолдауды қажет ететін қазыналарымыз көп. Тек олар жаһандану үрдісінің қалың қатпарларында қалып қойған. Жарыққа шығарсақ, таныта алсақ, көрсете білсек, көсегеміз көгерер еді шебер. Ал қазақ елінің қолынан шыққан, қалыпқа құйылғандай мына аяқ киімдер өзге ұлттың назарын да өзіне аударып үлгеріпті. Сол шетелге барғанда ойлайтынсыз. Қазақ еліміз деген мемлекетіміз болғанда өте бақытты сезінесіз. Экспода менің заттарым түрлі түсті аяқ киімдер болғанымен адамдар ойлады. Ұзақтан көргенде бір гүл сияқты көрініп қалған сияқты адамдар. Сонда жүгіріп келгенде қарасам түрлі түсті бірінен бірі әдейі аяқ киімдер тұрғанда таң қалды да, мені көп сатып алды. Көбінесе кімдер сатып алды? Түркиялықтар сатып алды, арабиялықтар келіп сатып алды, кореялықтар келіп сатып алды. Олар, мүмкін олар өздері тоқиды ғой. Мынаның қадірін біледі. Еңбек пен өнер жасталғамайды. Оған бүгін тағы да куә болдық. Ерекше ыждахатты, махаббатты талап ететіністе Нұргүл ханым білгенін бәрімен бөлісуге даяр. 7 жастағы баланы да, 70-тегі қарияны да баулып жүр. Осындай тоқыманы көрдім дағы, үйренгім келді. Бір күнде келдім дағы, Нұргүлдің жанына келіп отырып, бір күнде мынаны тоқыдым, қалай-қалай деп. Ертең ерте келдім, кеш батқанға дейін мынаны үйреніп алдым. Содан кейін тоқи бердім, тәпішке тоқимын, сумка тоқимын, безрукавкалары жаңағы. Барлығын тоқимын енді қолымнан, бәрі келді. Осы қызым бәрін үйретті, ұстазым деп айтам, мақтан тұтам. 2020 жылы, дәл биылғы жылда, міне осындай көне, ескі, заманауи үлгідегі аяқ киімдер, тек қана аяқ киім емес, киім кешектерде сән киінген. Демек, жаңа заманның талабына сай дайындайсыздар барлығын. Дай, дайындаймыз. Тамаша. Бірақ тоқу өнері, сол қазақи тоқу өнері, бағана арқау тартып тоқу өнерімен дөреміз. Негізгі жібіміз, бұны айқастырамыз. Осымен бірінші тоқып аламыз, өз-өзінен біреуі тоқып аламыз. Шаламыз, мүлеге кіреміз. Бес шығын үшіп, екеуін біріктіреміз. Екеу қалады, екеуін біріктіреміз, біреуі қалады. Шаламыз, осы жерге және кіреміз, бері шығамыз. Екеуін біріктіреміз, екеу қалады, екеуін біріктіреміз, екеу қалады. Бұл деген сөз, екіден бір, екіден бір өрнектің екі рет тоқылуы деп отыр. Мына жағы қандай болса, мына жағында солай тоқу керек. Екеуі бірдей болу керек. Қарға тұяқ бұл мүйізде? Қарға тұяқ мүйізде. Байқап тұрмын, жібіміз бітіп қалды. Қалды, енді бір жіпті
жалғастырамыз. Ол ештен кетпейді, сән бұзбайды. Е, оны жалғаған кезде бұлай олады. Ешқашан бұлай түйіншектеп жалғанамыз. Бұлай түйіншектейміз ол, онда жалғанбай. Бүйтетін болса, ол қатты домалақ болқалады да, бұлай жалғаймыз. Жалғаудың да әдісі бар. Бүйтіп түйіп жалғаймыз. Ардақтағайын қараңыздаршы, мінекей, таза қойдың ерілген жүнжібі ол түрлі түсті болуы мүмкін сіздің қалауыңыз бойынша, және де таза бұлғары табиғи өнім ол әр түрлі болуы мүмкін, және де бар болғаны ілмекті біз, және бастысы шебердің шеберлігі. Солай емес пе, Нұрбіл ханым? Енді біз жасап жатқан бұйымның аяқталына аз қалған сияқты. Соңын кішкене қаттырақ тоқу керек, созып тоқу үшін. Қаттырақ тоқса. Нұрбіл ханым, енді сіздің еңбегіңіздің уақытын бағалайық, білейік, қанша уақыт кетеді. Біз енді қанша мәжіл істедік қой, көне бір 3-4 сағатта жасаймыз. Енді жаңадан үйренгендер 1-7 тоқуы мүмкін. 1-7 тоқуы мүмкін. Атыраудан да келіп үйренгендер бар. Тіпті үй жалдап, мына Қызылордадан кеп 1-2 қыз үй жалдап кеп тұрып үйреніп кеткендер бар. Осыны әзір көп жасап, өздерінің табыстарын тауып жатыр. Ұлт құндылығы хабар арқылы біздің Жетісу арнасы 9 мемлекетке тарайды. Біздің көрермендер сіздің өнеріңізді, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, үй жалдап келіп, үйреніп жататын енді құпияңызбен бөлістіңіз. Енді бізді көріп отырған көрермен экран арқылы осыны үйреніп алуға мүмкіндіктері туды деп ойлаймын. Тоқумен табылатын киімді көрік үшін киетініміз рас. Алайда Шопан ата төлінің жүнінен тоқылған бұйымдардың денсаулығымызға тигізер пайдасы мен қасиеті жөнінде не білеміз? Оның әсіресе шала туылған шақалақтарға пайдасы көп деседі. Айы күні толмай, ерте туған сәбидің дене температурасының қалыпты болуына, сондай-ақ миының даму деңгейіне әсері мол екен. Мұны ертеден білген бабалар тағы да таңдандырады. Дайын бол, аяқ кейміз. Өте әдемі. Халық шаруашылығында қой жүнінің алатын орны және жүннен тоқылған мына аяқ кейім тіпті ерекше. Міне, басқұрдың ойыл салып тоқылған мына аяқ кейім қазақтың төрінде өз орнын тапты. Ал бұны бізге тоқып берген қолөнер шебері, ұлттық өнерімізді дәріптеп жүрген Нұрбіл ханым, сізге алғысымыз шексіз. Рахмет. Ардақты ағайын, осымен ұлт құндылығы хабары өз мәресіне жетті. Келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар.